Былтыр инновациялық грант егер атану үшін 500-ге жоқ өтініш түскен. Бүгінде 1 миллиард 623 миллион теңгені құрайтын 51 жоба қолдау тапты. Орталық коммуникациялар қызметтің брифингі барысында технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік акционерлік қоғамы басқарма төрағасының орынбасары Жұматай Сәлімов осылай деді. Оның айтуынша, жаһандану заманында өз идеясы мен бастамасын жүзеге асыруға ниетті азаматтар қатары артып отыр. Мәселен, ғарыштық аппараттар үшін қажетті күн сәулесі қуатын анықтайтын құрылғына іске қосу көзделіп отыр. Сондай-ақ елімізде заманауи электровоздардың өндірісі жолға қойылған. Бұдан бөлек ауыл шаруашылық саласында да жаңашылдықтары жетерлік. Дақылдардың барлық түрлеріне қажетті микро және макро тыңайтқыштар өндіруге баса назар аударылмақ. Если говорить о конкретном эффекте от грантовой программы, то в ходе гранттық бағдарламаны жүзеге асыру арқылы 800-ге жуық жұмыс орны ашылды. Оның 400-і кәсіпорындарда, ал 300-ден астамы стартап бастамалардың негізінде құрылды. 22 миллиард теңгенің өнімі шығарылды. Сондай-ақ экспорт көлемі 8 миллиард теңгені құрады.